Британ ардагерлері биліктің Сирияны бомбалау туралы шешіміне қарсы. Осыған орай бейбітшілікті аңсайтын ардагерлер ұйымы наразылық акциясын ұйымдастырды. Лондонның Даунинг көшесінде жиналған олар қантөгістерге қарсылығын білдіріп, кеуделеріндегі медальдары мен ордендерін министрлер отыратын ғимараттың алдына тастады. Ардагерлер мұны соғысқа деген жек көрушілігімізді көрсету үшін жасадық дейді. Естеріңізге сала кетейік, осыған дейін Ұлыбритания парламент премьер-министрі Дэвид Кэмеронның Сирияны бомбалау туралы ұсынысын қолдаған болатын. Нәтижесінде британдық әскери ұшақтар операцияны орындауға кірісті. Мен үкметтің таяу шығыстағы елдерді бомбалауға қарсылығымды білдіру үшін келіп отырмын. Осы медальдарды лақтыру арқылы өз наразылығымды көрсетемін. Бұл медаль Ливия, Ирак және Британ әскері сарбаздарының көз жасымен келді. Үкіметтің бұл қаулысына қарсымын. Соғыстың зардабы зор. Сондықтан үкіметтің шешімін қабылдамаймын. Менің әкем Норрис Палестина, Малайя мен Кипрде соғысқан. Алайда ол Палестина туралы жаңалықтарды көргенде әрдайым өзін кінәлі сезінетін. Ондай кезде теледидарды өшіріп, соғыстың зардабынан ешқашан айыға алмайтынын айтатын. Сол себеппен ол кісінің медальдарын сізге қайтарамын.